қазагро ұлттық басқару холдингі шотландияның корольдік банкінен 100 миллион ақш доллар көлемінде қарыз алды мамандар мұндай мәміле тиімді деп санайды олардың пайымдауынша осындай қаржы тарту тәсілімен холдингтің айналымдағы капитал еселеп арттыруға мүмкіндік туады өйткені қазагро бүгінгі таңда еліміздегі агроөнеркәсіптік кешендерді қаржыландырумен айналысады құрылымға енген компаниялардың инвестициялық активтерін тиімді басқаруды мақсат тұтқан холдингтің құрамында бүгінде бірнеше акционерлік қоғам да бар